Бүгін православ христиандары Рождество мерекесін атап өтеді. Діни аңыздарға сай бұл күні Иса пайғамбар дүниеге келген. Христиан әлемінің басты мерекелердің бірінде православ дінін ұстанушылар шіркеуге барып дұға қылады. Рождество мейірімділік пен сүйіспеншілік, сыйластық пен әзгілік сынды қасиеттерді дәріптейтін мейрамдық саналады. Сондықтан мерекеде христиандар жақын жандарға қамқорлық көрсетіп, кешірімді болуға шақырады. Бұл күн адамдар бір-бірін құттықтап, жылы сөздерін айтып, игі тілектермен бөліседі. Рождество – это духовный праздник, поэтому, конечно же… Рождество – бұл рухани мереке. Сондықтан бұл күні міндетті түрде шіркеуге бару керек. Ондай мүмкіндік болмаса, үйде дұға қылу керек. Қасиетті жазбалар Рождество кезінде адамдарды барлық өкпереніштерін кешіріп, мейірімді болуға шақырады. Себебі, құлшылық ету үшін алдымен жүрек таза болу керек.